Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Бірінші қараған дарнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретін береміз. Нұра ауданында дәстүрлі агро-кеңес өтті. Маңызды шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов қатысты. Қазақстан халықтарының бірлігі күні қарсаңында облыс әкімі этномәдени бірлестік өкілдерін қабылдап құттықтады. Үш тілділік заман талабы. Қазақ, орыс, ағылшын тілдерін жетік білетін жастар арасында тіл дарын атты облыстық байқау өтті. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Нұра ауданында ұйымдастырылған агро-кеңеске қатысты. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын жиында ауыл шаруашылық саласындағы өзекті мәселелер қарастырылды. Сонымен қатар жиын барысында көктемгі егіс жұмыстарына дайындық, мал тұқымын асылдандыру және шаруаларды ауыл шаруашылық техникасымен қамту шаралары да талқыланды. Нұра ауданында халықтың негізгі кәсібі егін егіп мал асырау. Қайнар шаруа қожалығы да агроөнеркәсіпті жете игеріп, жаңа технологияны пайдалануда. Бүгінде шаруа қожалық мыңнан аса мүйізді ірі қара өсіріп, ет өнімдерін өндіреді. Қайнар облыстағы ең ірі асыл тұқымды мал өсірумен айналысатын ұжым. Мұнда 85 трактор, 63 егін жинайтын комбайн және басқа да техникалар бар. Облыс әкімінің сапарына орай шаруа қожалығы арнайы көрме ұйымдастырған. Онда бірлестік өзінің асыл тұқымды малдарын және ауыл шаруашылық техникаларын халық назарына ұсынды. Сонымен қатар аймақ басшысы осы Шербаковск ауылындағы отбасылық дәрігерлік амбулатория, мектеп және спорт сауықтыру кешені сынды бірнеше әлеуметтік маңызға ие нысандарды аралап шықты. Агро-кеңеске облысымыздағы барлық аудандар мен ауылдардың әкімдері қатысты. Қозғалған басты мәселе ауыл шаруашылық өндірісін арттыру. Мамандардың айтуынша мақсатқа жету үшін жүйелі жұмыс жасау қажет. Айтып өтер болсақ, өткен жылғы көрсеткішке қарағанда осы жылғы өндіріс деңгейі 107%-ға жетуі тиіс. Для этого необходимо 2017-2021 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығын дамыту мемлекеттік бағдарламасына 8 бағытына байланысты жұмыстар жасайтын боламыз. Биылғы жылы егіс алқабын әр тараптандыру жоспарына сәйкес арпа, сұлы және көп жылдық шөп сияқты азықтық дақылдар алқабын арттыруға шаралар қолданылатын боламыз. Сонымен қатар бәсекеге қабілетті өнім алу мақсатында картоп және көкөніс алқаптарында кеңейту жоспарлап отырмыз. Кеңеске қатысушылар биылғы жылы егістік жұмыстарын бастауға техника жеткілікті екендігінде атап өтті. Көктемгі егін науқаны 15 мамырда басталады деп жоспарланып отыр. Аймағымыздың шаруа қожалықтарына көмек ретінде 19 мың тонна дизель отыны бөлінген. Осы отынды жеткізу мәселесі билік қолдауымен шешілетін болады. Сонымен қатар жиында фермерлер жетістіктермен бөлісті. Айтып өтер болсақ, Қайнар жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы мал шаруашылығындағы табыстары туралы мәлімдеді. Біздің шаруа қожалықта аралас джабе, таза тұқымды жылқылар сонымен қатар әулие көлді ірі қаралар өсіріліп жатыр. Мал шаруашылығы жақсы дамып келеді. Сондай-ақ биылғы егістік науқанына біз толық дайынбыз. Әрине облыс әкімдігі мен ауыл шаруашылығының министрлігіне барлық шаруа қожалықтарының атынан алғысымызды білдіреміз. Ал кәсіпкерлерге биылғы науқан сәтті өтсін деп тілеймін. Агро-кеңеске ауыл шаруашылық министрінің орынбасары Қайрат Айтуғанов та арнайы келді. Вице-министр жиында ауыл шаруашылығына мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау жайлы толығырақ түсіндіріп өтті. Сонымен қатар кездесу барысында өзекті мәселе де сөз болды. Тыңайтқыш жеткізуге бөлінетін инвест субсидия жайлы да біраз сұрақтар қойылды. Шаруаларды толғандырған сұрақтармен таныс болған облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына барлық өзекті мәселені бірлесіп шешеміз деп сендірді. Рахмет, бүгін бір жақсы әңгіме болды, талқылау болды. Сол алдағы барлық күш-жігерімізді біз сол елбасы қойған тапсырма бар, ауыл шаруашылығын алға қарай жылжыту, алға қарай игеру, ауылды абаттандыру, ауылды көркейту, соның барлығына біз бәріміз бірге атсалысуымыз. Мен сөзімнің басында айттым, кеше ғана мен Астанадан келдім. Үлкен-үлкен мәселелерді қойды аудан әкімдерінің алдына. Бүгін міне аудан әкімдері осы жерде отыр. Мен кейін тағы сіздерді бөлек жинаймын. Үлкен ірі мәселелер бар. Оның барлығын біз бірігіп шешуіміз керек. Сондықтан да барлығыңызға бүгін алда жақсы, табысты күндер болсын деп тілек айтамын. Биылғы кездесуге алғаш рет Қарағанды облысының әкімдігімен өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойған Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық білім ордасының өкілдері қатысты. Ғалымдар көктемгі егіс жұмыстарына арналған ұсыныстарын келген қонақтарға таныстырды. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысындағы 23 этномәдени бірлестік төл мерекелері қарсаңында 700 мың теңгеден сыйақы алды.
Бүгін Қазақстан Халқы Ассамблеясының аймақтық филиалының мүшелерін қабылдаған облыс әкімі Ерлан Қошанов осылайша барлық ұлт өкілдерін келе жатқан бірлік күнімен құттықтады. Отырысқа шаһарымыздағы этномәдени бірлестіктердің басшылары мен белсенді жастар қатысты. Бірлігі бекем ел мықты осындай атпен шаһарымыздағы достық үйінде үлкен жиынға аймақтағы барлық этномәдени өкілдері қатысты. Бүгінде арқа даласында 100-ден аса ұлт пен ұлыс тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Бейбітшілік мерекесі қарсаңында аймақтағы барлық этномәдени бірлестіктермен кездескен облыс әкімі де жиынға қатысушыларды келе жатқан мейрамдарымен құттықтады. Енді бүгінгі дөңгелек үстел тақырыбын бірлігі бекем ел мықты деп атаған атап отырмыз міне. Себебі бірлігі бекем, ерік жігері рухы мықты, елдің болашағы зор. Сондықтан да біз жарқын жаңғырудың жолына түстік. Мүдде мұратымызда бір ол бір тұтастық. Осы орайда әрқайсылардың еңбектеріңіз зор деп мен ойлаймын. Жиында сөз алған ұлыс пен ұлт басшылары да бірлігі жарасқан Қазақстанда өмір сүрудің өзі бақыт. Себебі алмағайып заманда жүздеген ұлттың басын бір шаңырақ астына жиған қазақ даласының дархандығына сан халыққа арман болып отыр деп ыстық ықыластарын білдірді. Действительно, нам предстоит... Қазақстан көп ұлтты ел, сондықтан 17 миллион халықтың бәрін бөліп қарауға болмайды. Елбасы айтқандай, қазір әлемде қарумен емес, жастардың білім деңгейі мен идеологиялық тұрғыда үлкен күрес жүріп жатыр. Осы елдердің жанынан орын алу үшін бізде ел болып, ұлт болып үлес қосуымыз керек. Қазақ елі өте кеңпейіл, сондықтан бұл халықтың ұлттық мәдениеті мен тілін құрметтеу бізге де артылған міндет. Өңірдегі мемлекеттік этносаясаттың жүргізілу барысымен танысып, қатысушылардың ұсыныс-пікірлерін тыңдаған аймақ басшысы алдағы кезеңдерде облыстың өсіп-өркендеу жолында жұмыстарды бірлесе жүзеге асыру жайын айтты. Мемлекет басшысы айтқандай, осы жүйелі жаңғыру біздің бүкіл жұмыстарымыздың өзегін айналып отыр. Яғни жаңғырудың негізі де түп тамыры да ол үш заттан құрылады: ол тұрақтылық, бірлік және келісім. Ассамблеядан кейін қоғамдық сананы жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссияның алғашқы отырысына да сол күн қатыстық. Біз де осы жерде отырған азаматтар, қарағандылықтар осы жұмыста барлығымыз бірігіп, осы орайда кешенді әрі сапалы жұмыс атқаруымыз қажет. Оның жұмыстар біздің алдымызда тұрған мақсат өте үлкен. Сондай-ақ жиын барысында Қарағанды облысындағы 23 этномәдени ошағына облыс әкімі Ерлан Қошанов 700 мың теңгелік сыйақы сертификаттарын тапсырды. Карагандинский центр еврейской культуры. Председатель Молотов Лучанский Евгений Борисович. Бүгінде орталық Қазақстан аймағында 100-ден астам түрлі ұлт пен ұлыстың өкілдері өмір сүреді. Ал облыста 23 этномәдени бірлестігі жұмыс жасайды. Олардың аудандар мен қалаларда 50-ден аса филиалдары бар. Өңірде жыл сайын 1 мамыр мерекесі қарсаңында барлық этномәдени бірлестіктердің басы қосылып бейбітшілік мерекесін атап өтеді. Биыл да сол дәстүрден айнымаған арқадағы ұлт пен ұлыс өкілдері дәстүрлі мейрамды тойлауды бастап та кетті. Жанайдар Майкен, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал үш тілді жетік білетін жастар арасында өзара сайыс ұйымдастырылды. Жарысқа 18-22 жас аралығындағы бозбала мен бойжеткендер қатысты. Байқау үш кезеңге бөлінген. Үміткерлер алғашқы кезеңде іріктеліп келесі сайысқа өтті. Бұл шараға әрбір аудан мен қаланың жеңімпаздары жиналған. Облыстық сайыстың жеңімпаздарына бағалы сыйлықтармен республикалық байқауға жолдама табысталды. Ахмет Дінмұхамед Қарағанды мемлекеттік университетінің бірінші курс студенті. Ол үш тілді жетік меңгерген. Мектепте оқып жүргенде түрік тілін де үйренгенін айтады. Ахметтің айтуынша әрбір қазақстандық қазақ тілін білуі міндет. Ал өзге тілдерді үйрену өзіне пайдалы. Ғылыммен айналысатындар ағылшын тілін білген дұрыс. Себебі әлемдік ілім білім ағылшын тілінде қалыптасқан. Мен бүгінгі байқауға көп уақыттан бері дайындалып жүрмін. Кішкентай кезімнен бастап ағылшын, орыс, қазақ тілдерін білемін. Қазір Қазақстан дамып жатыр, сондықтан шет елдерден көптеген адамдар бізге келіп жатыр. Сол үш тілді бәріміз жетік білсек, бізге ол үлкен пайдасы болады. Басқа елдермен жақсы қарым-қатынасқа түсуге де оңай болады. Сайысқа өз өңірінде 100-ден жүйрік шыққан бір-бір үміткерден 40 жас қатысты. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер де, студенттер де бар. Тілдерін байқау осымен 9-шы рет ұйымдастырылып отыр. Сайыстың алғаш кезеңде берілгенің тапсырманың мазмұнын ашып айтып береді. Екінші кезеңде мемлекеттік тілде эссе жазады. Ал үшінші кезеңде қазақ тілінен ағылшын тіліне леспе аударма жасайды.
Жылдағыдай дәстүрлі түрде осы үш кезең өткізіледі. Биылғы біздің жаңағы эссеміз биылғы елбасының жолдауына байланысты. Былтырғы жылы біздің байқаудан бірінші орын алған жүлдегеріміз республикалық байқауға барып, бас жүлдені жеңіп алған болатын. Екінші кезеңге 21 сайыскер топ жарып шықты. Жарысқа қатысушыларға алғыс хаттар мен ынталандыру сыйлықтары тапсырылды. Жалпы жүлде қорына 300 мың теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның ішінде бас жүлдеден басқа 3 орын және ынталандыру сыйлықтары тағайындалды. Жаңабек Наров, Жасұлан Малқұбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазбек Биден қара шапаннан басқа ештеңе қалған жоқ. Орта жүз оғланын дәріптегеннің бәрі білімсіз. Бұл сөзді Қарағанды облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының бөлім басшысы айтқан. Арқаның атақты биі туралы Шімірікпестен осылай деген жерлесіміздің пікірі қалың бұқараның наразылығын туғызды. Тілшіміз анық қанығын анықтаған болатын. Жоғарыдағы бейне жазбадан Қарағанды облысының мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының бөлім басшысы Қадыр Әшкеевті бірден тануға болады. Эмоцияға беріле пікірін білдіріп отырған мемлекеттік қызметкер Қазбек бидің қалма ханын айтқан сөзінен басқа мұрасы жоқ деп көпшіліктің наразылығын тудырды. Әлеуметтік желіде пікір білдірушілердің көпшілігі мәдениет бөлімінің басшысы бола тұра Қазбектің қадір қасиетін жоққа шығарған азаматтың ойына қарсы шығып кешірім сұрауды талап етуде. Ана жолы ғана 21 сәуірде ғылыми конференция досы Қазбек бибабамызға арналған. Сол осының барлығын жоққа шығарғысы келе ме? Сол ғылыми конференцияға келген адамдар өмірлерін жаңағы осындай халқымыздың тұлғаларын зерттеуге жаңағы шешендік өнер, билер соларды зерттеген адамдардың барлығы ақымақ. Сонда Қадыр Мырза ғана ақылды боқ бола ма? Дене өлемі сосын елбасымыз соңғы кездегі соңғы кейінгі шыққан көп талдау түсірген туындатқан мақаласы бар ғой рухани жаңғыру жайлы. Сол рухани жаңғырудың өзінде егер Қадыр Мырза оқыса, ішінде жаңағы әр аймақтың 100 тұлғасы туралы айтылып өтетін жерлері бар. Сол 100 тұлғаға, мәселен, осы біздің Қарағанды облысына сақ, мен кірмеймін. Қадыр кірмейді, бірақ Қазбек би кіреді. Сондықтан да бұндай мәселелерге өте абай болу керек. Бұндай мәселелерден халық алдында кешірім сұрау керек. Ал Қадыр Әшкеев түсініктемені камераға емес телефон арқылы беруді жөн көрді. Шенеунік бейне жазба пайда болғалы айтылып жатқан қарсы пікірлер қарсытқанын айтады. Дегенмен мәдениет жанашыры Қазбек би туралы ойын әлі де өзгерткісі жоқ. Шапан ғана бар ғой, одан басқа ештеңе жоқ қой. Жоқ, енді ол кісінің айтқан сөздері... Жоқ, ол кісінің айтқан сөздері бәрі филологиялық тұрғыдан ғой. Ал сот төрелігінің ғана нелер бойынша ғылыми зерттеу сондайлардың барлығын Салық Зимановтың, Софы Сматаевтың әңгімесі, әлі де зерттеулерді қажет етеді ғой. Берік Рахимов қаздауысты Қазбек бидің энциклопедиясын жасауға атсалысқан ғалымдардың бірі. Филология ғылымдарының докторы Қазбек Келдібекұлына қатысты тарихи деректердің Қытай, Ресей, тіпті Жапония мұрағатынан да кездесетіндігін айтады. Сол себепті де бабамыздың мұрасын жоққа шығару қателік деп отыр. Қаздауысты Қазбектің бір қонтайшының алдына барып қана қайтқан екен, одан басқа ештеңе жоқ деп айтуға болмайды. Қазбек би өз дәуірінде өзінің тірі кезеңінде қонтайшының алдына шүріп барған. Шүруінде де олжалық айтқан. Қаздауысты Қазбек бидің екі томдық, кем дегенде екі томдық шығармасы болады. Ол заңды нәрсе. Дегенмен профессор Қазбек бидің шешендік мұрасы мен оған қатысты аңыз әңгімелерді ғылыми тұрғыда сұрыптау керектігін айтады. Себебі кей әпсаналарда кездесетін тарихи тұлғалардың сол уақытта өмір сүргендігі мен немесе бір оқиғаның бірнеше нұсқада қайталанып келуі терең зерттеуді қажет етеді дейді ғалым. Яғни дерек көп, ал ғылыми тұрғыда зерттелген әдебиеттер жарыққа шықпайынша көпшілік арасында бүгінгідей қате көзқарас пен пікірталастың туындауы қалыпты жағдай. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Экспо 2017 халықаралық көрмесінде қызмет көрсетуге Қарағандыдан 250 ерікті барады. Бұл топ студенттер арасында жүргізілген сауалнама арқылы іріктелген. Бүгін белсенді жастар үшін арнайы еріктілер корпусы ашылды. Енді тиісті дайындық шараларынан кейін шілденің бірі күні қарағандылықтар елордаға аттанады.
Қазір жалғыз Қазақстан емес әлем назарда Экспо 2007 халықаралық көрмесіне ауып отыр. Айтулы шараға қатысудан жергілікті студенттер де қалыс қалмады. Қарағанды жастарынан құралған топ елімізді әлемге таныстыруға сақадай сай дайын тұр. Еріктілер тобындағы Ботагөз Ахметжанова Қарағанды техникалық университетінің студенті. Бұл салада тәжірибесі мол. Ботагөз Варшава қаласында өткен 3 күндік көрмеде де қазақ елін танытып келген екен. Жалпы Қарағанды қаласынан 250 волонтер барғалы жатыр. Біз бір ай боламыз. Ең бірінші жауапты кезден бірінші айына түсіп отырмыз. Жалпы волонтерлық жұмыстармен айналысқан балалар бар. Волонтерлық оқуда өте жақсы жүріп жатыр. Еріктілер тобының мүшесі атанғысы келген мыңдаған қарағандылық студенттен өтініш түскен. Бірақ іріктеу қатаң болғандықтан арқа жерінен тек 200-ден аса белсенді іріктелді. Енді 70 топ Астанаға аттанбақ. Астана Экспо көрмесіне біздің Қарағандыдан 250 волонтер барады. Олар бірнеше талаптар бойынша іріктеліп алынды. Басты талап бірнеше тілді білу. Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі және де оның ішінде 4-5-6 тіл білетін балалар бар. Сондықтан да басқа дайындықтары жан-жақты жүргізілуде, оларға бірнеше семинар, тренингтер өткізіледі. Қазіргі таңда арнайы құрылған корпуста студенттер тіл біліктіліктерін арттырып, кез келген көмек көрсетудің қыр-сырын меңгеруде. Бұл бағытта түрлі семинарлар, ашық сабақтар да көптеп өткізіледі екен. Қазақстан бойынша Экспо 2017 көрмесінде 5000-ға жуық ерікті қызмет көрсетеді. Ал Қарағанды облысы белсенді топтарды дайындаудан республика бойынша 3-ші орынды иеленіп отыр. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, Қарағанды облысында мемлекеттік қызмет көрсету сапасы сын көтермейді. Соңғы тексеріс нәтижелері көрсеткенде, әрі қалалар мен аудандардағы мекемелер тарапынан өрескел бірнеше заң бұзушылықтар анықталған. Бұл туралы мемлекеттік қызметтер көрсету мәселелері жөнінде ведомствоаралық жұмыс тобының кезекті отырысында мәлім болды. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасы мемлекеттік қызметкерлер жұмысы тиімділігінің басты көрсеткіші болып табылады. Қызмет көрсету сапасы тікелей мемлекеттік қызметкерлерге байланысты. Отырыста қаралған алғашқы мәселе аймақтағы көші-қон полиция басқармаларындағы бірқатар олқылықтар. Атап айтқанда Балқаш қаласының ішкі істер басқармасы көші-қон полициясы заңда көрсетілген құжаттары толық емес азаматшаның шағымын қабылдаған. Осы іспеттес заң бұзу фактілері Шет ауданы мен Приозерск қаласында да анықталып отыр. Жұмыс тобының 2017 жылдың ақпан айы мен наурыз айларында жүргізілген тексеріс барысында анықталғандай ішкі істер басқармаларының оның ішінде көші-қон полиция қызметінің бірқатар шикіліктері анықталып отыр. Оның көбі қабылдаған құжаттардағы қателіктер немесе өтініштерді кешіктіріп тіркеу фактілері. Атап айтқанда Бұқарау ауданының көші-қон полициясының тамыз айында келіп түскен өтініштерді тек қазан айында ғана қараған. Заң бойынша бұл салада кез келген өтінішке 60 күннің ішінде жауап берілуі тиіс. Сондай ақ тағы бір жергілікті құқық қорғау органдары да өтінішті қарау кезінде олқылықтарды жіберілгені белгілі болды. Кейбір мекемелер халық тарапынан келіп түскен өтініштерді уақытынан кешіктіріп қараған. Так согласно закону о государственных услугах и правил государственных контроля. Мемлекеттік қызмет көрсету туралы заңында кез келген мемлекеттік мекеме немесе халыққа қызмет көрсететін заңды және азаматтық тұлғалар әр 90 сайын біздің департаментке есеп беруі тиіс. Мысалға Қазбек би аудандық прокуратурасына 1-ші қаңтарда тіркелген шағымға тек 10-ші қаңтар күні жауап берілген. 25-ші бапта көрсетілгендей атқарушы және құқық қорғаушы органдар өтінішке 5 жұмыс күні ішінде жауап беруі тиіс. Бұл жұмыс тобының негізгі мақсаты халыққа көрсетілген мемлекеттік қызметтердің сапасын жақсарту осыған байланысты ведомствоаралық агенттікке мемлекеттік көрсетілетін қызметтер аясындағы арыз шағымдар, ұсыныстар мен өтініштерді кез келген адам бере алады. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің халықтар достығы мерекесін балабақшадағы бүлдіршіндер тойлауды бастап кетті. Тәрбие тал бесіктен демекші, балғындарымызға өзге ұлттың дәстүрін таныстыру және бірге жүрген достарына сыйластықпен қарым-қатынас жасау мақсатында Бәйтерек мектепке дейінгі білім беру орталығы достық ертеңгілігін атап өтті. Толығырақ іс-шараға барып қайтқан тілші бейнематериалында. Бүгінгі ертеңгілікке Марал Жедебаева ерекше дайындалыпты. Ол өзінің 5 жасар қызымен бірге өзбек ұлтының киімін киіп шығуды ұйғарған. Бұл костюмнің бас киімін Марал өз қолымен тіккен көрінеді. Ертеңгілікте баласы ала шапанды ағайындыларымыздың биін билесе, анасы сол елдің тілінде құттықтау сөз айтты.
Ассаламу алейкум, ишлеринге яхшими. Мен сізді бүгінгі байрам билан табриклаймын. Біз Өзбекстан мамлекаттан келішді. Менің имим, ісмім Марал. 200-ден аса бала тәрбиелеп отырған мекеме осынау мерекені жыл сайын атап өтуді дәстүрге айналдырған. Үш тілде өткен ертеңгілікке балалар үлкен жауапкершілікпен дайындалыпты. Олар орыс, өзбек, түрік, украин, грузин сияқты өзге ұлт өкілдерінің ұлттық киімдерін киіп өнер көрсетті. Бүлдіршіндер отанға деген патриоттық сезімін әр халықтың әдет-ғұрпын өлеңмен жеткізді. Біз бүгін достық мерекесін тойлайын деп отырмыз. Тәрбие ошағының тәрбиешілері де бүгінге де ерекше әзірленіпті. Солардың бірі Айзада Рашидқызы. Ол бүгінгі шараға Украин ұлтының киімін киіп, ағылшын тілінде концерттік бағдарлама жүргізді. Балабақшада 3 жылдан бері шет тілі пәнінің мұғалімі болып жұмыс істеуде. Осыған орай Айзада Рашидқызы барша қазақстандықтарды бірлік күнімен 3 тілде құттықтады. Құттықтаймын сіздерді. Я поздравляю вас с Днем Единства Народа. I congratulate you, Unity of Republic Kazakhstan. Еліміздің ертеңгі болашағы балаларды тәрбиелеудің маңызы зор. Біздің ең асыл қазынамыздың бірі халқымыздың ынтымағы мен бірлігі. Бірлігі жарасқан еліміздің татулығы ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсін. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік университетінің қабырғасында оқитын студенттердің арасында сапта жүру және ән байқауы ұйымдастырылды. Онда жоғарғы оқу орнының әскери факультеті жанында оқитын жалпы 12 факультеттің 80 білімгері қатысты. Аталмыш шара Қазақстан қарулы күштерінің 25 жылдығына және 2-ші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 72 жыл толуына орай өткізілді. Аймағымызда облыс әкімінің тапсырмасымен қорған сайлығы ұйымдастырылуда. Аталмыш шараға жоғарғы оқу орындары да атсалысуда. Евгений Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ғылыми кеңесінің шешімімен 2001 жылдан бастап Жас Сұңқар әскери клубы ашылған. Мереке аясында болашақ сарбаздар сапта ән айтып, жекелей командалық бұйрықтарды да орындап, қарауылдық жасақтың шеберліктері де көпшілікке көрсетілді. Спортшылардың кермедегі шеберліктері де көрерменді тәнті қылды. Салтанатты рәсімге облыстық қорғаныс департаментінің өкілдері, Ауған соғысының ардагерлері, университет басшылары қатысты. Жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу мақсатында ардагерлер мен әскерилер жасөспірімдерге өнегелі естеліктер айтып берді. Мерекелік шара Қатарынан 9-шы рет өткізіліп, жылдағы дәстүрге айналған. Мұндай салтанатты рәсімдер студенттердің патриоттық рухын оятады дейді ұйымдастырушылар. Біздің бастапқы әскери дайындық мамандығында оқитын студенттер өздерінің саптық жаңағы дайындық пәні бойынша меңгерген барлық сапта жүру, жекелей жаңағы пәрмендерді орындау сияқты элементтерді көрсетіп, сонымен қатар жаңағы қарауылдық жасақ жаңағы көрсетілімін көрсетті. Жастар еліміздің ертеңі, сол жастарды шыныққан шымыр, рухы мықты қылып тәрбиелеу міндет. Адам дене шынықтырумен айналысып, қимылы ширақ болса, санасы да сергек болады дейді университет ұстаздары. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында хабарландыру, биылғы 1-ші мамыр мерекесі мәдениет және демалыс орталық саябағының жағалауында өткізіледі. Мереке аясында Қазақстан халқының бірлік күніне арналған «Мәңгілік ел Қазақстан» атты театрландырылған концерт ұйымдастырылады. Мерекелік іс-шара «Бейбітшілік ұялаған бәйтерек» атты көркем прологтан басталады. Онда Қазақстан халқының бірлігін, ұлтаралық келісім мен достықты нығайтудағы қазақ халқының рөлін, ұрпақтар сабақтастығы мен ел болашағын бейнелейтін елімізде тұрып жатқан түрлі этностардың мәдени дәстүрлері үйлесім табатын болады. Ал өңірдің шығармашылық ұжымдары мен этномәдени бірлестіктер «Аялы алақан» атты вокалды хореографиялық композицияда республикамыздағы түрлі ұлыстардың көп ғасырлық тарихи байланысын айшықтап көрсетпек. Іс-шараны әрі қарай дәстүрлі достық шаңырағы атты 19-шы облыстық ұлттар мәдениеті фестивалі жалғастырмақ. Мерекеге облысымыз бойынша 30-дан астам этномәдени бірлестік атсалысады.
Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легімене осындай болды. Қандайда маңызды жаңалықтарыңызды бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.